Алматыда Наталья Сац атындағы балалар мен жасөспірімдерге арналған мемлекеттік академиялық театрында Сац бір дайындықтың хроникасы спектаклінің мерейтойлық премьерасы өтті. Режиссер Елена Пьянованың қойылымы халық артисі және еліміздегі алғашқы балаларға арналған театрдың құрылтайшысы Наталья Сацтың 120 жылдығына арналған спектакльде өнер үйесінің қойылымға дайындығы сахналанды. Ол сонау 1945 жылдың 7 қарашасында Евгений Шварцтың «Қызыл телпек» әңгімесін көрерменге ұсынған еді. Премьераға мәдениет және ақпарат министрі және басқа да отандық шетелдік қонақтар келді. Театрдың кіреберісінде Сац уақыты атты фото көрме ұйымдастырылды. Этой выставкой и спектаклем Сац. Біз осы спектакльмен көрме арқылы Наталья Сацтың 120 жылдығын қорытындылаймыз. Ресейдің театр музейі қолдау көрсетіп, көрменің көркін аша түсті. Олар Наталья Сацтың жеке заттары, құжаттары мен суреттерін алып келді. Біздің театр ашылып, алғашқы «Қызыл телпек» спектаклінде киген екі костюмді де көрмеге шығардық.